Dalanın yende kirdi ajar öngü, bak bilim kazağımının ğajap emi, arlısın ұрпағына үлгі ететін, армысын алтын құрсақ қазақ елі. Қайырлы күн, құрметті қонақтар, қымбатты достар. Армысыздар, қадірменді олимпиада қатысушылары. Қазақстан ата жұртым, қасиетім, ана тілім атты халықаралық білім сайысының өткізіп жатқанына биыл 18 жыл толды. Бұл олимпиада ең алғаш рет Сарыарқаның төсіндегі ғасырымыздың ғажайып шаһары Нұр-Сұлтан қаласынан бастау алып, еліміздің бірнеше қалаларында салтанат құрса, енді міне 2 жыл бойы бүкіл дүние жүзінің эпидемиялық жағдайға байланысты олимпиадамыз қашықтықтан онлайн жүйесінде өткізіліп отыр. Туыстық пен достықты ынтымақ пен бірлікті ту етіп, білім бәйгесінде бақ сынамаққа қатысып отырған зерек те зерделі, білімді де білікті жастарға тағы да хош көрдік деп айтамыз. Дауға салса алмастай қиған, сезімге салса қырандай қалқыған, ойға салса қорғасындай балқыған, өмірдің кез келген орайында әрі қару, әрі қалқан болған, әрі байырғы, әрі мәңгі жас отты да ойнақы деп, елбасымыз толғана сипаттаған ана тіліміздің құрметіне ұйымдастырылған Қазақстан ата жұртым, қасиетім, ана тілім атты халықаралық олимпиадасына әр мемлекеттен 200-ге тарта оқушы қатысуға ынта білдіріп отыр. Олимпиадаға қатысушы командалармен таныс болайық. Елімізге іргелес Ресей Федерациясының Самара, Омбы және Алтай Қосағаш командалары. Әсем әнімен, әдемі бимен талмас еңбекқорлығымен қазақты бауыр еткен Өзбекстан Республикасының Ташкент облысынан, сонымен қатар Өзбекстан Республикасындағы көркем де сәулетті қала Новаи облысының командалары. Манас пен Қобыландыны, Әуезов пен Айтматовты қатар оқып өскен Қырғызстан командасы. Ән саумалын сапырып, күй көбісін пісірген Моңғол Халық Республикасының білімді жастар командасы. Ғасырлар бойы жасасып келе жатқан әдеби және мәдени жанрлары қазақ елімен үндескен жыр, қиссаларда ғажайып гүлзар бақтармен әйгілі Иран Ислам Республикасынан зерек жастар командасы. Татуда тағдырлас бауырларымыз, тұрмысы мен әлеуметтік саласын гүлдендірген Түркіменстаннан келген өрендерге қошемет көрсетейік. Шетелде тұратын қазақ диаспорасының дарынды балаларын анықтау және әлемнің әр елдерінде тұратын қазақ жастарының достық байланыстарын нығайту, тәуелсіз Қазақстанға деген қызығушылықтарын арттыру мақсатындағы өткізіліп отырған халықаралық олимпиаданың ұйымдастырушылары Қазақстан Республикасы Білім және Ғылым Министрлігі Дарын Республикалық Ғылыми Практикалық Орталығы. Олай болса, алғашқы құттықтау сөз кезегі Дарын Республикалық Ғылыми Практикалық Орталығының директоры Тимур Сейтқажыұлы Нұркешев мырзаға беріледі. Құрметті отандастар, қадірлі қонақтар мен олимпиада қатысушы жас түлектер, сіздерді дәстүрлі түрде өтетін Қазақстан Республикасы ұйымдастыратын Қазақстан ата жұртым қасиетті ана тілім атты 18-ші халықаралық олимпиадасының салтанатты ашылу рәсімімен құттықтаймын. Алаштың ары атанған ардақты атамыз Ахмет Байтұрсынұлы, балам деген жұртым болса, жұртым дейтін балам қайдан шықсын деген екен. Елбасының шетелдердегі отандастарды қолдау жөніндегі мемлекеттік бағдарламасы аясында 2004 жылдан бері қазақ тілінің қолданыс аясын кеңейту, шетелдерде тұратын қазақ диаспорасының дарынды балаларды қолдау мақсатында қазақ тілі мен әдебиетінен Қазақстан ата жұртым қасиетті ана тілім атты халықаралық олимпиадасын өткізіп келеді. Дүниенің әр бұрышында жүріп, ана тілі мен ата жұртты бойтұмардай қастерлеп, ойында сақтап, ана тілі мен әдебиеттен білімдеріңіз бен өнерлеріңізді ортаға салып келесіздер. Туған еліміздің тұғырлы сіздер мен біздердің қолымызда. Бүгінгі республиканың болашағы атанған жас замандастарымыз бен бірге сіздерге де үлкен сенім артамыз. Құрметті олимпиада қатысушылар, бүгінгі олимпиадамыз еліміздің эпидемиялық жағдайына байланысты. Сіздермен қашықтықтан кездесіп, сайысымызды онлайн жүйесінде өткізіп отырмыз. Олимпиадамыз алыс жақын шет мемлекеттерінен, атап айтсақ, Иран Ислам Республикасынан, Ресей Федерациясының Самара, Омбы, Қосағаш, Алтай қалаларынан, Моңғол Халық Республикасынан, Өзбекистан,
Кыргызстан, Түркменистан республикаларынан 300-ден астам окуучулар катышып отурсуздар. Сиздердин билимдериңизди жана өнөрлөрүңүздү сайыста Казакстан Республикасынын жогорку окуу орундарынын профессорлору менен атактуу өнөр шеберлери тандап баалайды. Олимпиада сиздердин ана сүтүнө адалдыктарыңызды, ана тилине деген құрметтеріңізді дәлелдейді. Міне осы үшін ғана әрбірімізге, ата-аналарымызға, ұстаздарымызға үлкен ризашылығын білдіремін. Тіл ұрпақтан ұрпаққа, атадан балаға қалған мұра, асыл қазына, ұлтымыздың баға жетпес байлығы болмақ. Халықаралық олимпиадаға 100-ден жүйрік 1000-нан тұлпар шығатынына сенімім мол. Туған тіл олимпиадада табысқа жетіңіздер. Отанымыз тыныштықта, тіліміздің мәртебесі биіктей берсін. Сәттілік тілеймін баршаңызға. Әнді сүйсең, менше сүй деп Хакім Абай атамыз айтқандай, келесі кезекті әсем әнге берсек. Қабыл алыңыздар. Аспан, аспан шайдай аша. Жұлдыз, жұлдыз қандай қаша. Қошола ғарыш көкке туған жерден телмірем жандай ғаша қолға келіп қонса жұлдыз жанға серік болса жұлдыз ғарышқа қанат қақты самғап туған жерде шалқыз құшылы шақырады арман құсап жұлдыздар жайып алдан құшақ жаса мәңгі жырға тола өлкем жаса мәңгі жырға тола көркем өлкем достық әннен қуат алған бақыт құсы бүгін ұя салған келді жайнап бала көктем күткен еді дала шалғында тербе есте ерке самал жібектей жаңа леппен ауыл саған талмай ұштық бұлақ суын қанбай іштік жайып алдан құшақ жаса мәңгі жырға тола өлкем жаса мәңгі жырға тола көркем өлкем сен отан достық әннен қуат алған бақыт құсы бүгін ұя салған жаса
Мүддесі бір тоғысқан тілектері, білім қуған сан елдің түлектері, бас қосты дарын қазақ ұрпақтары ата жұртта қазақ тілін жүреткені. Бүгінгі олимпиадаға өз ана тіліне құрмет көрсетіп, қазақтың бай мәдениетінің алдында бас ию үшін және өздерін осы елдің тұтас бір бөлігі ретінде сезіну үшін әлемнің әр түкпірінен ана тіліміздің құндылығын лайықты деңгейде қолдайтын балалар қатысып отыр. Ендіше Қазақстан ата жұртым, қасиетім, ана тілім атты халықаралық олимпиадасы қатысушыларының білімін бағамдап, сөздің сарасын, ойдың шамасын танитын жүйрік тұлпар мен ұшқыр сұңқарларды анықтайтын қадірлі қазылар алқасының төрағасын таныстыра кетейік. Қазылар алқасының төрағасы Сүлеймен Демирел атындағы университеттің профессоры, филология ғылымдарының докторы Дандай Ысқағұлы. Тілін білген Абылай абайымда, құдірет берген ана тіл талай ұлға, қасиетті сол тілдің арқасында, ерікті ел боп алысқа қарайында, ана тілім күмбірле сарайымда. Бейбіт күннің шын қадірін білейік, достық пенен тату тәтті жүрейік, ана тілді ардақтайтын жастарға шын көңілден біз сәттілік тілейік дей отырып, келесі ән шашуымызды сіздерге арнаймыз. Thank you.
Осы мен, Қазақстан ата жұртым, қасиетім ана тілім атты 18-ші халықаралық олимпиаданың ашылу салтанаты өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше, хош, сау болыңыздар.